Аузыңыз құрғап, шөлдеп тұрасыз ба? Әлсіздік сезімі қалдырмай ма? Қол аяқтарыңыз ұйып қалады ма? Қант диабеті кезінде ламиферон өнімі өте жақсы көмегі жүреді. Мына құрамында ванадий, хром жеткілікті, зат алмасу процесін реттейді. Яғни ағзаға артық глюкоза бөлінбейтін болады. Сонымен қатар асқазан асты безіндегі қабыну процесін толықтай тоқтатып, мына қоюланған қанды сұйылтып, қандағы қанттың деңгейін толықтай қайтадан қалыпқа келтіріп береді. Ламиферон өнімінің тиімділігіне көз жеткізу үшін біздің тұтынушыларымыздың пікірін тыңдап, құжаттамалармен толықтай танысып өтсеңіздер болады. Осы видеоның астындағы сайтқа ұсыныс қалдырып, біздің нұсқамаларға жауап қалдырсаңыздар болады. Сонымен қатар біздің мамандардан толықтай мына өз ауруларыңыз жайлы ақпарат алсаңыздар болады. Және де Қазақстан Республикасының аймағы бойынша ламиферон өнімінің жеткізілуі тегін. Біздің басты мақсатымыз – сіздің мықты денсаулығыңыз.